Соңғы ақпарат Кентау қаласынан тәні саудың жаны сау деп әрдайым халық арасында салауатты өмір салтын насихаттап жүретін салауаткер Кентау қаласының тұрғыны Жеңіс Берікқара 70 жасқа толып отыр. Ата айтып тұрғандай ол 1945 жылы туылған, әрі ақындық қасиеті де бар. Жеңіс Берікқараның тұңғыш кітабы жарық көрді. Толығырақ Жан Әлімбаева тарқатады. Кезінде шахтаның астында жүріп еңбек еткен жан бүгінде елжанды салауаткер, тіпті мерекелік кездерде де ел арасында өз жаттығуларын көрсетіп жұртты тәнті етеді. Жеңіс Қошанұлы спорттық жаттығулардың түр-түрін жетік меңгерген. Адамға не керек? Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты. Екі нәрсе қымбат депті. Біреуі денсаулық, біреуі уақыт деп. Денсаулыққа мен тағы қостым жан саулығын. Рухани байлық керек. Сонда уақытты адам осы екеуі меңгерсе, босқа жібермейді. Осындай дарындылығымен қала әкімдерінің атынан алған алғыстары бар. Тіпті түрлі шараларға қатысып өзінің мықтылығын дәлелдеген және сол үрдісті жастар арасында насихаттап келеді. 8 қырлы 1 сыйлы қария 70-ке келсе де салауатты өмір салтын нық ұстанған. Сондай-ақ елбасының салауатты саламатты Қазақстан бағдарламасын қолдайды. Жеңіс қарияның тағы бір қыры есік алдын гүлге толтырған, жемістердің орнына түрлі гүлдер отырғызған. Бұдан оның өсімдік әлеміне деген сүйіспеншілігі байқалады. Бұлқынды жүрек, бұлқынды, тұлпарлар өрге ұмтылды, аңсады қалқымау, аңсады айы, арманмен күткен бұл күнді. Жеңіс Қошанұлы жастайынан шығармашылыққа әуес болған жан, спортқа деген махаббатын өлеңдер арқылы жеткізеді. Осы 70 жасыма жайдан жай келмейін деп, бастан өткен өмірден жазған өлеңдерінің құрастырып, мен аманат дейтін кітап шығарын жақында. Неге аманат? Біздің 12 мүшеміз Алланың берген, бізге аманатқа берген екен. Соны біз қарауымыз керек екен. Ал енді бабаларымыздың аманатын қараңыз. Тіл, дін, жер, ел, бұда бізге аманат. Оны қорғау үшін денсаулық керек. Мәселен, биыл Елжанды қарияның аманат атты алғашқы кітабы жарық көрді. Қазіргі таңда 100-ге жуық дана кітабы тұрғындарға таратылуда. Онда барлық тақырыптарға арналған жыраулар бар. Бірақ көптеген өлеңдері салауатты өмір салтына арналады. Бұл кітап жақында шықты. Мынау әкеміздің 70 жылдығына орай, Құдай қаласа, алғашқы тұңғыш кітабы десе де болады. Бұл 376 беттен тұрады. Сыртын өзін көріп тұрсыздар, күрек, найза, домбыра үшеуі де қамтылған. Бұл да аманат деген осы кейінгі ұрпаққа қалдырып отқан ішіндегі мағыналы мәнді өлеңдері бар. Бұл суреттерден де тұрады, өзінің неше түрлі жаңалдегі семьямыздың суреттері. Бұрада барлық тақырып қамтылған. Бір жасықта бірге өмір кешіп келе жатқан жұбайы София апа екеуі 3 жыл бір қызды тәрбиелеп өсірген. Солардан немере сүйіп, оларға да өзінің ұстанған үрдісін үйретіп жатқан көрінеді. Жасы ұлғайса да дене шынықтырумен келе жатқан қарияның мақсаты қазақ жастары спортқа баулып өссе, елдің ертеңі жарқын дейді. Жан Әлімбаева, Давран Абиев, Тұран Түркістан.